Ресей мен Украина арасындағы ахуал, Әзербайжан, Армения текетіресі, Қырғызстан мен Тәжікстандағы жанжал бүкіл әлем жұртын алаңдатқанмен бұл бірінші кезекте Қазақстанды терең толғандырады. Посткеңестік мемлекеттер арасындағы тұрақсыздық қайда апарады? Мұндай аласапыран кезінде Қазақстан қандай позиция ұстануы керек? Көпшілікті толғандырған, көпшілік сұраған тақырыпты бүгін біз талқылаймыз. Ассаламу алейкум. Енді бүгінгі студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Мына әскери саланың геосаясаттың жілігін шарп майын тамызып жүрген азаматтар, оның үстіне қорғаныс саласының білдей полковнигі студиямызға келіп отыр. Өте қажетті мамандар таптырмасы тақырып. Айдос Сарым, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты. Қош келдіңіз. Айқын газетінің бас редакторы, журналист, енді әскери саланың сарапшысы деп айтуға толық негіз бар. Амангелді Құрмет ағамыз. Және де Қазақстан Республикасы қарулы күштер бас штабының жедел жоспарлау департаментінің басқарма бастығы полковник Дәурен Абдуллин мырза. Кешір. Тарих ғылымдарының кандидаты Бейбіт Қойшыбаев қазір бірер минуттан кейін біздің студиямызға қосылады. Журналист, әскери сарапшы Естай Божан. Енді Еуразиядан тыныштық кетті. Тыныштық кеткелі қай заман? Қазіргі жағдайды өздеріңіз білесіздер. Кеше ғана Қырғызстан Республикасында ұлттық аза тұту күні жарияланды. 100-ден астам азамат қаза тапты. Бұл жерде жаңағы әртүрлі статистика келтірілуде. Екі жақ бір-бірін айыптап жатыр. Осы Армения, Әзербайжан, Қырғызстан, Тәжікстан, Ресей, Украина, осы кикілжіңдердің бәрін не байланыстырады? Қалай ойлайсыздар? Амангелді мырза. Бәріне ортақ бір сипат бар ма? Кикілжіңдердің бәрін Кеңес одағының мұрасы байланыстырады. Яғни бұл жерде Қазақстанның аузының салымы бар деуге де болар. Бәлкім Кеңес одағы кезінде және одан кейінгі кезеңдердегі қайраткерлердің де еңбегі болар. Бізде мысалы Қазақстан анклавқа жол бермеген мемлекет, және ел ішінде түрлі автономиялардың құрылуына жол бермеген мемлекет. Ал енді Әзербайжан мен Армения арасында әу баста осы Қарабақ автономиясы кейіннен өршіді, Кеңес одағы кезінде басталған. Қырғыз бен Тәжіктің арасында анклавтар бар, Орталық Азияның ең қиын нүктелері. Бұлардың барлығы шындап келгенде Украина мен Ресей арасындағы қақтығыстың өзі шындап кезде кім мақты деген мен бәрібір өз қарамағымда ұстаймын деген дүние. Екінші, Украина мен Ресей арасында шекара нақты толық келіссөзбен шешілмеген болатын. Соны пайдаланып кетті. Яғни бәрінің түпкі байланыстыратын жалғыз нүктесі Кеңес одағы кезіндегі саясат. Біз Құдайға шүкір деуіміз керек, шекара мәселесінде жалпы бұндай қауіптің алдын алуда реттеп тастадық қой. Негізі үлгердік. Байланысты сол деп есептеймін енді. Мен өз көзқарасым. Келісесіз бе? Әбекең сөзімен келісемін. Енді Украина мен Ресейді алатын болсақ, ол жерде шын мәнінде әлі ғасырдан астам уақыт бойы жалғасып келе жатқан кезінде нүктесі қойылмаған азаматтық соғыс десе де болады. Қазір соның бет ашылып жатыр. Я бір жағына, я бір жағына шығады. Енді жер мәселесі деген. Енді бітіспес дау, енді жердің әңгімесі ғой. Айналып келген кезде менің ойымша Тәжікстан мен Қырғызстанның егер мәселесін қарайтын болсақ, 91 жыл тәуелсіздік алғаннан бері осы кешегісі 150-ші конфликт. Яғни 2-3 аптада бір рет осылай қатысып тұрады. Біреуінде 5 адам кетеді, біреуінде 10 адам кетеді. Әртүрлі жағдаяттар болады. Енді сомасын алатын болса, енді біраз бірнеше ауылдың тұрғыны кетті енді шындаса. Бірақ енді ол жерде бірнеше фактор бар деп айтуға болады. Ол жағы елдің әсіресе Қырғызстандағы мысалы үшін осындай мәселені көтеріп аяғына дейін жеткізетін саясаткер қалмай кетті. Демагогия ғой, популизм деп шын айту керек. Кезінде Ақаев өзінің билігінде мықты отырған кезде осы мәселені белден басып алып шыққанда қазір бәлкім бұндай жағдай болмас па еді. Бірақ қазіргі қоғамдық пікірі әрине ешқандай дұрыс шешімге жол бермейді. Ал мынау біздікі өлсек те осы жерде өлеміз басқа дейтін риторикамен ұзаққа бара алмаймыз. Ол тәжікке де қатысты әңгіме. Енді Армения мен Әзербайжанның әңгімесін көріп отырмыз. Енді Әзербайжан бұл жерде бір жақты Түркияның көмегімен үлкен ерлік жасады. Өткен соғыста 44 күндік соғыста жеңіп те шықты. Бірақ ол
Қаншалықты бағалауға қаншалықты негізі бар? Жоқ, енді қауіпсіздік шарты ұйымының мүшесі ғой. Жоқ, енді мәселе біз әріптес мемлекетпіз мысалға, сөйтіп қарайтын. Егер сөйтіп қарайтын болсақ, егер сөйтіп қарайтын болсақ, бұл жерде Біріккен Ұлттар ұйымының жарғысы бар. Ал ең бастысы және Біріккен Ұлттар ұйымының әлем елдері мойындаған аумақтық тұтастық мәселесі бар. Сондықтан біздің тұрғыдан алғанда біз әлбетте елдің аумақтық тұтастығын қолдаймыз, осы күнге дейін айтылып келеді және айтыла да береді. Аумақтық тұтастық мәселесі. Есіңізде болса, аумақтық тұтастық мәселесіне келетін болсақ, әрине, әрине, Әзірбайжанның негізгі қойып отырған талаптары дұрыс делік. Бірақ кеше АКШ Нэнси Пелоси келді ғой, өзіңіз білесіз. Армения қолдайтындығын көрсетті. Сонда қалай болғаны? Жоқ, енді әркім ойыншы, жоқ, енді қараңызшы, бұл жерде мынадай мәселе де бар. АКШ-қа қойылатын үлкен бір талап бар. 30 жыл бойы ана Минск тобының тең төрағасы болды. Франция бар, Ресей бар. 30 жылдың ішінде шыбық сындырмаған ғой. Түк істемеген. Иә. Ана жерге тек анда-санда жігіттер қойыңдар дегеннен басқа ешқандай әңгіме айтылмаған. Ал неге? Бұны мынандай нәрсемен түсіндіріп. Неге екенін айтып өтіңізші? Неге? Неге? Ешқандай нәтиже жоқ. Енді негізінен енді шын айту керек, ол жерде АКШ-тың үлкен акциясы болған жоқ. Францияның енді диаспорасынан басқа акциясы болған жоқ. Негізі төрелігін басқасын шешіп отқан кезінде Ресей болды. Арменияда тұрған үлкен дивизиясы бар, басқасы бар. Сондықтан енді ешкім ешкімге тиіспей ақ қояқ, болашақта шешіле жатар басқа деп келер ұрпақтың несібесіне қалдырылған мәселелер. Шындап келетін болса. Және сосын екінші жағы бар, әрбір осындай қақтығыстың артында экономикалық лобби бар. Әрбір қақтығыстың артында бұны ашық мойындау керек. Сіз айтасыз, экономикалық лобби дейсіз. 700 шақырым ғой, қателеспесек, мына Қырғызстан мен Тәжікстанның талқылап отырған мәселесі, ар жағында бір 300 шақырымдық мәселе негізгі. Бір екі ауданның проблемасы облыстардағы, иә? Солай ма? Сондай мәселе. Бұл жерде қандай экономикалық проблема болуы мүмкін? Жоқ, енді біріншіден бұны басқарудың өзі ерекше тәртіп. Иә, әскерилер отырады, басқалар отырады. Ол шекараның іші, ар жағында Ауғанстан тиіп тұр. Наркотрафик мәселесі бар, басқа мәселе бар. Өзінің ішінде қалыптасқан экономикалық қатынастар бар. Сен тимесең, мен тимен дейтін сияқты қатынастар. Оның ішінде бұны ұлтаралық жанжал деуге де келмейді. Өйткені Қырғызстанның ішінде тұрған ауылдардың біразы олар тәжіктер. Кеше видеосында да айқын естіліп жатыр ғой. Тәжікше қырғап жатыр. Яғни бұны тек қана қырғыз бен тәжік деп айтуға болмайды. Дәл осы мемлекетаралық мәселе. Жақсы, мынау бүгін алыстан арпалысып келген мемлекеттер қазір шаппа-шап шабуылдасуға, керек десеңіз, шабысуға дайын тұрған білесіздер, иә, мысалға. Енді қараңыздаршы, біз Орта Азияда орналасқан Қазақстан деген мемлекетпіз. Әлемнің картасында 9-шы орын аламыз. Мынау оң жағымызда, солтүстігімізде Ресей деген мемлекет жатыр, 7,5 мың шақырым алған. Шығысымызда Қытай бар, 1,5 мың шақырым алып жатқан. Ал оңтүстікке үңілейік. Миллиардтаған мұсылман әлемі бар. Мұндай күрделі жағдайда біз саяси тәуелсіздігімізді, принциптерімізді қаншалықты сақтай аламыз? Қандай маневрларға мүмкіндік бар деген сұрақ бар? Туат, қалай ойлайсыздар? Естай мырза. Қазір қарап отырсаңыз, әлемнің тұтас сіз айтып отырған біздің айналамызда ғана емес. Тұтас әлемнің геосаяси картинасы өзгеріп жатыр. Алдағы және өткендегі жағдайларға қарасаңыз, алдыда терең экономикалық дағдарыстардың картинасын болжап жатыр кейбір сарапшылар. Тіпті мынау сіз жаңа талқыланып жатқан қақтығыс ошақтарының ауқымы кеңейіп кете ме дегенде қауіптер бар. Осының өзі тұтас әлем картинасының өзгергендігін және мынау қалыптасқан осыған дейінгі мынау 91-де кеңес одағы ыдырағаннан кейінгі қалыптасқан халықаралық тәртіптер мен тіпті одан бұрынғы анау екі реткі дүниежүзілік соғысты бастан өткізіп келіп қалыптасқан халықаралық тәртіптің өзгеруі, құндылықтардың мемлекеттер арасында қарым қатынастағы методтардың өзгеруі былайша айтқанда әлемнің қазіргі сипатында терең жаһандық сенім дағдарысы бар. Осы бүкіл қақтығыстарды алып келген осы мәселе. Ол терең сенім дағдарысы жаһандық деңгейде. Ол біздің өңірге ғана тәуелді емес. Ал бұның түбінде тағы да айланып кеп жаңағы жаһандық лидер болғысы келген ірі державалардың арасында ұстаным қайшылықтары осы айланып келіп жаһандық сенім дағдарысына алып келді. Енді бұндай кезде біз қаласақ та, қаламасақ та, немесе дайын болсақ та, дайын болмасақ та біздің тікелей ұлттық мүддемізге, болашағымызға, біздің тәуелсіздігімізге әсер ететін алдағы уақытта да, қазіргі уақытта да мәселелер болғандықтан біз бұл жерде сыртқы геосаяси қатысуымызды біраз белсенді деңгейге шығаруымыз керек. Бізде қазіргі айтылып жатқан ішкі
реформалар деп жатırmız. Жаңа қазақстандық саяси реформалар бұл біздің тұтастай сыртқы саясатымызда да болу керек. Тіпті керек болса біз сыртқы осы жаһандық жағдайға жаңа қазақстандық көзқараста сыртқы саясатымызды қайта қарауға тиіспіз. Бұл былайша айтқанда Қазақстанның болашақ ұлттық мүддесіне тікелей саясатын мәселелер. Қарап тұрсаңыз жаңа осы айтылып жатқан дүниелер біздің ең Қазақстанда ең бір белсенді экономикалық әлемнің белсенді экономикалық аймақтарына шығаратын бағыттар да болып жатыр. Мына жақта Украина, бір жақта оңтүстік осы өзіміздің геосаяси аймақ. Ортасында тұтастай бір геосаяси аймақ. Бұл жерде шында алдында Қырғызстанда айтылған сөз бекер емес. Тоқаев Мырзаның аузынан президентіміздің айтылды, ортасында атылған бір тал оқ тұтас аймаққа жаңғырып тұрады. Бұл сөз шынымен де бұл қазір ол мәселе Қырғыз мен Тәжік арасында ғана мәселе емес. Бұл аймақтық мәселеге айналады. Бұл осы енді шын ғой, көршіңнің үйі өртеніп жатса өзің қалай тыныш жатасың деген мәселе ғой бұл жерде. Иә. Тұтас біздің Қазақстанның орнықтылығы, бейбіт тұруы және тәуелсіздігін қорғап тұруы осы тұтас аймақтық Орта Азия аймағының орнықтылығына. Бұл жерде мен Естай Мырзаға бір жақсы сұрақ қойғым келіп отыр. Жақсы деп қояды дейді. Естай Мырза, сіздердің департаменттеріңіз осы уақытқа дейін стратегиялық жоспарлау департаменті болды, иә? Қазір жедел жоспарлау департаменті деп ауысты. Яғни сіздер осы уақытқа дейін стратегиямен келсеңіздер, қазір жедел жоспарлау деген нені білдіреді? Неге ауысты атауларыңыз департаменттің? Енді қазіргі осы геосаяси жағдайға байланысты ма, жоқ әлде басқа да бір әрекеттер ме? Бұл енді бұрын стратегиялық департамент деп есептелгені, ол сіз өзіңіз айтқандай, бүкіл осы жағдайды бақылап отырдық. Қазіргі жағдайда осы департаменттің жедел жоспарлау департаменті өзгеру бұл жұмыстың кішкене ауқымдануына байланысты. Жедел шешімдер қабылдамаса жағдай күрт ауысу мүмкін дегенді білдіре ме, жоқ әлде басқа ма? Дұрыс, соған келеді. Ол әбден мүмкін жедел шешімдер. Егер байқасаңыздар, 2019-дан бастап президенттің бірнеше рет осындай жедел топтар, қарулы күштердегі арнайы топтар жасақтау туралы сөзі болды. Бірнеше баяндамасында айтылды, бірнеше кездесуде айтылды. Сонымен қатар президенттің аузынан, егер де контекстпен іздесеңіздер, мына екі жарылыс кезінде де диверсия нұсқасы айтылды. Қорғаныс министрі де айтылды. Президенттің өзі диверсия деген нұсқаны айтқан болса, демек маңайдағы қауіп-қатерді біздің арнайы күштер жедел саралап бақылап отыру керек дегенді білдіреді. Және мен білем, кейбір офицерлер тіпті Қарабақтың соғысы болып жатқан кезде сол сәттегі тактиканы, сол сәтте қолданылған дүниелерді, мысалы ұлттық қорғаныс академиясы деңгейінде өздерінше зерттеу жасап отырды. Сіздер де білесіңіз шығарсыздар қандай офицерлер екенін. Яғни бұл жаңағы атау емес, тұтас мазмұн мәселесі айна көрсетіп тұрды. Жедел болатыны, өйткені қазіргі қақтығыстар, қазіргі бір оқиғалар өте жедел жүріп жатыр. Соған байланысты әрекетің де жедел болу керек. Мысалы біз маусымнан осы тамызға дейін үміт етіп отырдық. Әзербайжан арқылы қосымша бір көлік логистикалық бағытымызды жақсы дамытамыз деп. Сөйтіп отырған кезде енді мына көрдіңіз жағдайды. Аяқ астынан бүліне қалып жатыр. Зиян тағы, біз енді инвестор ойлана қалады сол жобаға қаржы салам деген. Сол сияқты мысал айталық. Соңғы 3 айда Амангелді Мырза, қараңызшы. Жедел деген жақсы, бірақ та енді біз осы уақытта не стратегия деп келдік, ұзақ мерзімді жоспарлар деп келдік. Сонда бұның қазір барлығының күл талқан шыққаны ма, жоқ әлде? Жоқ, қараңызшы, жоқ. Бұл жерде былай деп түсіндіру керек те. Мына дүрбелең кезеңде стратегия орнында қалады. Басты мәселе ұлттық мүддені дұрыс түсіну. Ұлттық мүддеміз біреу. Тәуелсіздігімізді, тұтастығымызды, экономикалық есебімізді, айламызды іске асыру. Бұны ешкім енді жоққа шығара алмайды. Ал оның жолдары қиындап кетті. Айжағы Естай бауырым жақсы айтып отыр ғой. Әлемдік дәрежеде Біріккен Ұлттар ұйымы дәрежесінде қабылданған халықаралық шешімдер, халықаралық заңнама деп айтайықшы, соның бәрі жоққа шығып жатыр. Неге жұрттар оқ атқыш болып кетті? Бір екі жерден көріп қалды. Күштіні бәрін күшпен шешуге болады екен. Әзербайжан шешіп алды, мынау шешіп алды. Жолды таңдап жатыр. Иә. Сондықтан жаңағыдай шешімдерге, оңай шешімдерге басқасына барып жатыр. Жаңа әбекеңнің айтып отқанда да реті бар. Өйткені жоқ жерден жанжал шыға қалмайды. Әр нәрсенің артынан белгілі бір экономикалық мүддені, белгілі бір ойындарды басқаны көру керек. Біз қазір шынымен де
20-шы ғасырдан өтіп, баяғы сол 19-шы ғасырға да кетіп баратырмыз. Рахмет. Айдос Мырза, ойыңыз түсінікті. Осы жерде біз шағын үзіліске кезек берсек, содан кейін жалғастырамыз. Ұлттық арнада Қазақстанның басты саяси ток-шоуы Ашық алаң біз әрі қарай жалғастырамыз. Орталық Азия мүдделер тоғысқан аймақ. Мына жерде Халфорд Маккиндердің бір жақсы концепциясы, Айдос Мырза білетін шығарсыз. Heartland деген, яғни жаңағы жер ортасы деген сияқты. Енді бұл жерде жердің кіндігі деп айтамыз. Сол тұжырымдамада былай айтылады. Мұхиттардан алыс орналасқан бірдей қашықтықта орналасқан және қиян кеңістікті билеген мемлекет түбі әлемді басқарады деген. Уысында ұстайды деген. Бұл жерде енді мұхиттардан алыс орналасқан деген кезде бірінші кезекте әрине Орталық Азия мемлекеттері еске түседі. Ал қиян кеңістік деген кезде бұл енді біз өзімізді ұлы дала мемлекеті ретінде таныстырамыз ғой. Ұлы дала. Маккиндердің теориясын енді талай сынға түскен саясаттанушылардың арасында. Жоқ, менің айтайын дегенім Айдос Мырза. Жақсы. Біздің сол қиян кеңістікке деген талас жүріп жатқан жоқ па? Бізге қазір осы біздің ғасырда қандай қауіп бар бізге? Жоқ, мен енді осы кезге дейін де айтып келдік. Осы 30 жылдықты атап өтіп жатқан кезде айтқанбыз. Алдағы 10 жылымыз артта қалған 30 жылдан қиын болады ау деп. Соған келіп жатыр, қаңтар оқиғасы бар, басқасы бар. Шын сынаққа түсіп жатырмыз. Енді қазіргі күні байқасаңыз, біздің сыртқы саяси жұмысымыздан өте қазір енді белсенді жүріп жатыр. Кешегі бір президенттің өзін алыңыз. Бір аптаның ішінде кем дегенде 4-5 үлкен шараны өткізді. Кеше 18 кездесу. Самарқандағы саммит бар, Шостың 18 кездесу. Бүгін Нью-Йорктың өзінде бүкіл ақш пен Путин мен де кездесіп жатыр, Ардаған мен де кеше арнайылап 2 жыл, 2.5 жыл елінен шықпаған Си Цзиньпин Қытайдың басшысы Қазақстан арқылы келіп жатыр мемлекеттік сапармен. Сол жерде ірі нәрсені айтты шында Саше. Сатып ала алмайтын, ақша беріп ала алмайтын сөз айттырдық. Қытай айтып жатыр. Біз Қазақстанның қандай жағдай болмасын, конъюнктура қалай өзгермесін, Қазақстанның тәуелсіздігі, мызғымастығы, тұтастығы үшін күресеміз деді. Ал сол кезде кепілдік бергендей болды. Кепілдік бергендей болды. Эрдоғанның сөзі қандай болды? Ешкімді араластыруға, не істеуге бермейді. Бұл нені көрсетеді? Шынымен де бұл жерге ақырындап жаңа мүдделер келе бастады. Мінекей Қытай мен батыстың арасындағы, иә, Ресей мен батыстың арасындағы ойындар. Мына Қытайға бір бүйірінен жаңағы Шыңжаң арқылы, басқа арқылы біз тығу жаңағы басқа деген сияқты әрекеттер Қазақстан арқылы жүріп өтті. Оның шет жағасын біздің ақпараттық кеңістіктің ішінде кейбір азаматтардың тыныс тіршілігі арқылы біздер байқап біліп көріп жүрміз ғой. Сондықтан бұл өте күрделі мәселе. Менше жаңағы кешегі жасалып жатқан қадамдар тіпті Рим папасының өзінің келіп бата беруінің өзі де тегін нәрсе емес. Дұрысақ делік. Бірақ Ресей Орталық Азиядағы өзінің ықпалын сақтағысы келеді ғой. Әрине. Қытай миллиардтай инвестиция құйып жатыр. Кеше Рим папасы келіп кетті. Кеше біздің президентіміз мемлекет басшысы Нью-Йоркта жүр. Бір күнде 18 кездесу өткізді мысалға. Бұл енді аласапыран жұмыстар. Ал Түркия, мысалы қалатын болсақ, Түркия өзінің бауырлас мемлекеттерін деп соларға қаржы құюды, әскери көмек беруін жалғастыруда. Біз қалайша осындай жағдайда көп векторлы саясатты сақтап қаламыз? Амангелдіңіз. Ал векторлық емес қой енді. Көп векторлы болмастан саясаттан басқа амалымыз жоқ. Қазір белгілі бір блоктарға қарай бүйірді бұру қауіпті деңгейге айналып бара жатыр. Шындап келетін болсақ, әскери тұрғыдан біз тым қуатты мемлекет емеспіз. Сондықтан біздің қазіргі ең жақсы пайдалануға тиісті мүмкіндігіміз осы көп векторлы саясат және оның қалқан ретінде әрқашан Біріккен Ұлттар ұйымындағы азаматтар мен халықтардың танылған, мойындалған құқын алға тарту, территориалдық тұтастық. Мынау Біріккен Ұлттар ұйымындағы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты 5 мүшесіне осыны қайта-қайта есіне салып мойындатып отыр. Сол бәлкім соның арасынан белгілі мөлшерде өзіміздегі тыныштықты, экономикалық, саяси тағы басқа мүддемізді сақтап отыруға бір жол табатын шығармыз. Басқа мүмкіндік жоқ. Әу баста көп векторлы. Билікке кім келсе ол келсін. Бірақ осы саясаттан басқа жүргізетін тәсілі ой ештеңесі қалмайды. Алдыңғы кезекте мына Әзірбайжанның әңгімесі неден шықты? Кезінде Елшібей деген ұлтшыл азамат билікке келді. Бүкіл жағы дүниені төңкеріп тастайым, қопарып тастайым деді, ал арты неге соқты? 30% жерінен айырылып қалды. Грузия да солай, Кишинев та солай, Молдова да солай. Яғни біз егер қанша дегенмен оңымызды, солымызды қадағалап отыруымыз керек, бізге ықпалды
күшті бийлік қажет, жерді ескеретін болсақ, осының барлығы бізге бір ендігі күні, менің ойымша біздің бір жасайтын бір үлкен рухани жұмысымыз, ол өзіміздің қоғамымыздың санасын кішкене көтеруіміз керек сияқты. Сіз жаңа Айдос Мырза айттыңыз ғой, қазір кешім сұраймын. Айдос Мырза жаңа айтты, бұл осы жаңа Қытайдың инвестицияның құйылуы, Ресейдің ықпалды сақтап қалуына тырысуы, біздің жаңа Америка Құрама Штаттарына баруымыз мысалға, бұның барлығы көп векторлы саясат деп. Бұл осы Орталық Азияға деген ықпалдың таласуы емес пе деген сұрақ туады керісінше. Ол да бар. Қазақстанға таласудың ықпалы. Ол да бар. Жалпы мен ақыр не болады деген алаңдаушылық туады ғой жерде мемлекеттің халықты алаңдататын. 19-шы ғасырдың негізгі сыртқы саяси доктринасы баланс доктринасы болатын. Мен мына жақты да ескерем, мына жақты да ескерем, анаған да тым жақындамаймын, мынаған да тым жақындамаймын дегендей. Соған келіп отыр. Жаңағы әуелгі сұрақтан бастайықшы, бізге төнетін қауіп туралы. Қауіп соның өзі жаңағы осы көп векторлы деген сөзден шығады. Бізге басты төніп тұрған дүние ең үлкен сын-қатердің бірі осы көп векторлықты сақтап қалудың қиындығы. Өйткені қысымдар күшейді. Енді жаңағы бір нәрсе қоса кетейін, мысалы Қытайды біз өзіміздің сыртқы мынау әсіресе сыртқы недегі ұстанымдарымыздағы тәжірибелеріміз әлде жетіспейтіндігін қазірде байқалады. Мысалы Қытайдың басшысы келіп бізге жаңағы мәлімдемені жасағанда біздегі журналистикамыз көп жағдайда, ақпарат құралдары көп жағдайда осы жаңағы ұралаған бейнеде бір шынымен де біз айтқыза алмайтындай сөзді айтты, осылай болды дегенді көбірек айтып кетті. Ал енді біз Қытайдың ішкі жағдайындағы Қытай Халық Республикасының төрағасы қашан қай мемлекетке барып дәл сондай сөз айтып еді? Әңгіме бұл жерде сіз Қытайдың ішкі жағдайындағы саяси жағдайды қарастырып көріңіз. Осыны да бір фактор ретінде қарастырамыз деп ішкі фактор ретінде болды ма? Мысалы қазір 3-ші кезекке шыққалы отыр. Міне алдағы съезінде. Осы кезде Си Цзиньпинге не керек болды? Путинге не керек болды? Си Цзиньпинге керегі ол жаһандық көшбасшы ретінде өзін қайта бір дәлелдегісі келді. Осы кездегі. Есай Мырза, мен сіз түсінбедім. Сапарындағы. Енді осы қысқаша түйіндеңізші. Осында біз Ресейге барады, біздің мемлекет басшысы Луганск дегенді квази мемлекеттерді мойындамайтынын айтады. Бұған да күмән келтіреміз. Енді жаңа Қытай мемлекет басшысы келеді де бізге кепілдік береміз. Тәуелсіздіктеріңізге сыртқы саясаттарыңызға қол араластырмаймыз дейді. Сонда соғанда күмәнмен қарап тұрсыз ба? Жоқ әлде оны біз айтпауымыз керек пе еді? Ереке, мен сізге бұл көзқарасты терістеп тұрған жоқпын. Мен тағы бір факторын қосымша ретінде айтып жатырмын. Бұл жерде Қытайдағы ішкі жағы саяси жағдайларға байланысты. Біздің жаңағы қысқаша жауабымыз, біз кез келген жағдайға өзіміздің көзқарасымызды, өзіміздің көзқарасымызды орната алуымыз керек. Біз тек қана ана ақпараттардың ағынына қарай қалай болса солай кетіп жатырмыз. Осы әсіресе сыртқы саяси мәселелерге келгенде. Амангелді Мырза. Бұл тұрғыдан мысалы, Қытайдың ішінде енді саяси топтардың билікке ұмтылысы тағы басқа немесе экономикалық проблема тағы басқа болуы мүмкін. Бірақ жаңағы Қытай төрағасының айтқан әңгімесіне мен енді Естай Мырзаға сәл келіспейтін себебі мынада. Біз оны өз мүддемізге пайдаланып тұрмыз шындап келсе. Айтамыз ертең, әй өткенде келгенде өзің айтпап па едің деген сияқты қып. Өйткені бір алып елдердің ішіндегі мәселе ол өздерінікі. Қаласа шешеді. Кезінде Капитолийға осы 2 жыл бұрын шабуыл болды ғой, шешіп алды Америка. Иә, баса көктеп кірді, шешіп алды. Ал сондай дүниені бізге жіберу мәселесі өзекті да. Өйткені біз енді мойындау керек, әлсіздеу мемлекетпіз. Біз сияқты елдердің ішін бір бүліндіріп алса, мысалы жаңа кепіл беріп отырғандардың өзі бас салуы мүмкін. Тоқтата алмай қаламыз. Жақсы. Анандай сөзді, иә, мен жақсы мақсатқа пайдаланған едім. Өте әдемі түйіндеме жасадыңыз. Енді мына жерде бірақ сұрақ, қысқа нұсқа жауап берсеңіздер. Көп векторлы саясат пен бір жақты саясаттың айырмашылығы неде? Неден ұтамыз, неден ұтыламыз? Ал біз тек қана ақшты қолдасақ, немесе тек қана Қытай, немесе тек Ресейді қолдасақ, неден ұтамыз, неден ұтыламыз? Айтыңыз, қарапайым мысал, осы әңгімеге отқан, мен түбінде соған келіп тірелуіміз деген телеарнада тұрған Украинаның мысалымен айтып шығайықшы. Мына телеарнада тұр ғой суреті. Украина христиан елі, демократиялы ел, басқасы Еуропамен шекаралас, басқа дегендей сол жаққа ұмтылып жатқан бір жақты векторын таңдаған мемлекет болды. Кеше ғана бір дайындық жұмысында Зеленскийдің сайлау алды бағдарламасын қарап шығып едім. Енді оқысаң ертегі сияқты. Бүгін соның бәрін тасталқан шықты. Соның өзінде батыстың көмегі, батыстың қаруы, батыстың қаражаты басқасымен келіп жатыр. Ал енді өзімізді сол Украинаның орнын алып қарайықшы. Бізде Еуропамен ортақ шекарамыз жоқ, ешқандай үлкен бір қатынас жоқ. Оның өзі қазір мұнайымызды қалай шығарамыз деп басымыз қатып жатыр.
İran мен де келісіп жатырмыз, басқа мен де Әзербайжан мен Каспий арқылы басқа дегеннің бәрін жасап жатырмыз. Осыны ки мына қаңтар оқиғасы бізге кем дегенде екі нәрсені, қаңтардан кейінгі оқиғалар екі нәрсені үйретті ғой. Алматыда жағдайда біз қалай етердік деген. Екі нәрсені енді үйретті. Кем дегендегісі деймін да. Және мына Украинаға қарап біраз адам ойланып қалды. Егер менің ауылымды осылай бомбалап атса министр едім. Менің жа қаламды осылай бомбалап атса министр едім деген сияқты әңгімелер. Өйткені қалыша қанша дегенмен бір тілдік кеңістіктеміз. Бәрін айқын түсініп отырмыз. Бәріміз Telegram-ға үңілеміз, интернетке үңілеміз, телевизорға үңілеміз. Осының өзі де көп нәрсені аңғартады. Сондықтан Қазақстанның көпірдің бір жағы жоқ қой. Енді көпірдің бір жағы болмайды. Біз көпір елміз. Енді осыны өзіміз дұрыс түсініп, түйсініп алуымыз керек. Жалпы саясаттың, геосаясаттың, дипломатияның бірінші шарты сен өзің тұрып атқан елдің картасын жақсы біл дейді, географиялық картасын. Қайда қалай екен? Иә, өйткені біздің анау үлкен ойыншылардан бір жағынан алыстығымыз да бар, әр теңізге алыспыз. Сондықтан амалсыз осыған етімізді де үйретуіміз керек. Жаңа Макиндердің теориясына сеніп, жаңағы әлемге әңгір таяқ ойнатамыз дейтініміз енді қиянат шығар. Ойнатпай-ақ қояйық, оны ешкім білмей-ақ та қойсын, көрмей-ақ та қойсын. Кезінде батыр Бахадур бабаларымыз әлемді жаңағы тұяғының атының тұяғымен таптаған деген әңгімелер ол өзімізде анда-санда тойтамалақтай айтылатын мәселе. Бахадур бабаларды кейін айтармыз. Өскелең ұрпақ, алдағы ұрпақ айтып жатыр. Жаңа Амангелді мырза өте бір әдемі үлкен сұрақтың басын қозғады. Біздің әскеріміз қауқарсыз деген. Кейбір елмен салыстырған кезде. Кейбір елмен салыстырған кезде мен сіздерге бір ғана нақты мысалын келтірейік. Бұл жерде мысалға Global Firepower деген статистиканы білесіздер ғой өздеріңіз. Әлемдік армиялардың рейтингі сол. Солай. Енді сол рейтинг шығарыңыздаршы мысалға. Осы рейтингке сенетін болсақ, Қазақстан бұл рейтингте 64-ші орында тұр. Біздің 237 ұшағымыз бар екен. Мінекей көрермендер көріп отыр ғой. Оның бәрін айтпай ақ қояйық. Негізгі мәселе мынада. Украинадағы текетірес басталмай тұрып, Украина қарулы күштері әр кетсе сол жақтағы халықтың толқуын басуына шамасы жетеді деген айтылып еді сыни көзқарастар. Иә? Бірақ кейін ненің қалай болып жатқанын өзіміз көріп отырмыз. Әлемнің осы дәл осы рейтингтегі екінші орында тұрған Ресей әскерінің қазіргі ахуалын да біліп отырмыз, иә? Біз бұл рейтингте 64-ші орындамыз. Мен айтарым, 310 танкіміз бар, 200 пәленбай ұшағымыз бар, 37. Бұның бәрін айтпай қойшы. Бұл рейтингке сенбеймін мен, мысалға. Бірін айтайын. Ашығын айтайық. Полковник мырза. Біз біріншіден сақтасын деп тілейік. Болмасын ондай жағдай. Біздің мынау көрші мемлекеттердегі тұтанып жатқан, атылып жатқан оқтар біздің басымыздан ұшпасын деп тілегіміз келеді. Жаман айтпай жақсы жоқ бірақ та. Сырттан қауіп төнсе, біз дайынбыз ба? Жарастында. Әрине, қазіргі қарулы күштердің жағдайы біздің оны біледі советтік заманнан кейін келген қалған техникалар біздің емізде бар. Бірақ әскери техниканың және әскердің дайындығы бүгінгі таңда қарулы күштерінің жауынгерлік даярлығының деңгейін белгілі бір деңгейде ұстап тұр. Бұл енді дайын деп айта аламын. Дайын. Неге дайын? Дайын. Неге дайын? Жаңағы сыртқы күштердің шабуылына дайын ба? Сыртқы күштердің ықпалына дайын. Мен осы жерде мәжілістегі осы қорғаныс комитетінің мүшесінде бір ғана ретінде бір ғана сөз айтайыншы. Иә. Біздер өзіміз кейде өзімізді кемсітуге. Жоқ. Айдос мырза, Айдос мырза. Бір ғана нәрсені айтайыншы. Қаңтар оқиғасындағы жағдайды білесіз. Кемсітуден аулақпын. Мен мемлекетшіл азаматпыз. Бәріміз бұл жерде тұрған қателеспей ақ қояйық. Бұл жерде кемсітуден аулақпыз, бірақ та жасырмайықшы ауруымызды. Ашық айтайын. Халықты алаңдататын алаң осы. Сондықтан ашық алаң. Бұндай әңгімелер, бұндай әңгімелер кабинетте мәжілісте сұрақ қойылып отыр. Біз дайынбыз ба? Дайынбыз. Ереке. Жалпы кез келген мемлекеттің қандай да бір потенциалды агрессияға дайындығы деген шартты дүние. Шартты дүние. Мен әлбетте қарулы күштердің қызметін ұдай бақылап отыратын азамат ретінде айтар едім. Жетістігіміз де бар. Сөйте тұра әлде жетілдіру керек дүниеміз бар. Екінші мынандай дүние бар. Біздің территорияның тым үлкендігі бір жағы бақытымыз, байлығымыз, бір жағы қатер ол.
Siz Ukrayna'yı salıştırdığınız geledi. Mesela Ukrayna'nın... Tarlak norman yok. Evet. Ol... Kadımkı bizden üç esi kışkentay memleket teritoriyası tırısından. Sonunda... En bastısı... Kazır jasalıp jatkan dünyalarda kede halkka senim uyalatı uşun aytu gerek. Mesela... Ben Korgans Ministerliğinden de suradım da... Bizge askeri maksattağı Sputnik bar mı? Dep. Kısa bir ministerin Ruslan Mırza'dan sütüp edim. Мен жоқ құпия болмасын, газеткеде шықты сұхбаты. Қос мақсаттағы сондай дүниелерді жасап жатырмыз деді. Технология бұл маңызды нәрсе. Президенттің өзі айтады, транспорттық авиация деп. Мен сосын сұрақ қойдым. S-292 қай аэропортқа барып қонады ол транспорттық авиация дейсіз десем айтады, ол топыраққа да қонады деп. Яғни халыққа айтатын болсақ, жариялайтын болсақ бір қатар жетістігі бар, бірақ біз ешқашан басқа елдегі конфликтімен потенциалды бір қақтығыстарды салыстырмау керекпіз. Орталық Азия жағдайында үдеріс соған алып келіп тұр. Үдеріс алып келіп тұр, мысалы, соғыстың тактикасы соған алып келіп тұр, салыстыруға. Амал жоқ басқа. Осында тұрған үш азамат журналистсіздер ғой, мынадай мысал айтайын. Соңғы мысал үшін 6 айдың ішінде армия туралы не айтылды? Әлем жеттік, бәрін айту керек шығар, жасыратын енді. Шын айта, ауруын жасырған негатив таза. Рас, бір жағынан. Екінші жағынан енді армияға да мін айтайық. Баяғыда бір үлкен ғалым айтыпты ғой, өзінің немен айналысып жатқанын 5 жасар балаға түсіндіре алмайтын ғалым, ғалым емес, шарлатан депті да. Сондықтан армияның енді құпиясын, тактикасын бәрін ашпай ақ қойсын, бірақ халыққа жақын болу. Офицерлік этика, басқа деген сияқты нәрселерді шын мәнінде жалғастыру керек те, қазақтың тарихымен байланыстырып. Сол енді ең басты қағидат біреу ғой. Басты қағидат біреу. Тарихпен байланыстыратын, қамақтандырмасаң, қаруландырмасаң, Айдос мырза, біз тарихпен байланыстыратын емес, тарихты жасайтын кезде тұрмыз қазір. Шын айту керек. Ашқан айтайық, мойындайық. Біз жаңа ғана өзіңіз өз сөзіңізге өзіңіз қарсы шығып отырсыз. Мысалы, Бахадүр бабаларымыз айтпай ақ қойшы деген сияқты мәселені айтып отырсыз ғой. Біз тарихты жасайтын кезде немесе тарих өзгеретін кезеңнің алдында тұрмыз. Әскеріміз дайын деп отырсыз. Дайындық немен өлшенеді? Дайындық біріншіден ол әскердің өзінің жауынгерлік даярлығы. Ал адамдардың. Екіншіден моральдық, психологиялық дайындығы. Үшіншіден жаңа қару-жарақтың, техниканың оның жағдайы. Және сосын керекті материалдық, техникалық қорлардың барлығы. Осы көрсеткіштердің бәрі әскердің қолдануға даярлығын анықтайды. Бүгінгі таңда осы бағытта біздерде жоспарлы түрде дайындық жүріп жатыр. Оқу жаттығу бүгін мысалға мына қазір ұжымдық қауіпсіздікке ОДКБ елдерінің оқу жаттығу мына Қазақстан Республикасының территориясында бүгін өткізілгелі тұр қазір. Бұл енді оқу жаттығу жаңа айта кетейік, оқу жаттығу жыл сайын әр елдің осы мүше елдердің территориясында өтіп жатыр. Былтыр мысалға Тәжікстанның территориясында өтсе, биыл Қазақстанда келесі жылы басқа мүше елдің аумағында өтеді. Жақсы, Дәурен мырза, енді ОКШО дейміз ғой, ОДКБ дейміз орысша. Иә, ОДКБ көрімге түсінікті болу үшін ОДКБ деп айта берейік. Енді өткені мынау қаңтар оқиғасы кезінде ашық айту керекпіз, мойындау керекпіз осы ұйымның құрылымы белгілі бір деңгейде біздің мемлекеттігімізді сақтап қалуға әсерін етті ғой, әсерін тигізді. Осы тақырыпты біз үзілістен соң жалғастырсақ. Рұқсат етсеңіздер. Қазақстанның басты саяси бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Жаңа ғана студиямызға келген қонақ қарулы күштер бас штабының жедел жоспарлау департаментінің басқарма бастығы полковник Дәурен мырза ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына тоқталды. Біз енді осы тақырыпты әрі қарай жалғастырсақ. Әзірбайжан мен Түркия бауырлас мемлекет. Кешегі мына текетіресте не істегенін көрдік. Енді Армения, Тәжікстан, Қырғызстан, Қазақстан ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына мүше мемлекеттер. Қазіргі жағдайды көріп отырмыз. Бірақ енді осы ұйымның соңғы кезде қауқарына қатысты айтылып жатқан әңгіме өте көп. Бұл ұйымның қауқары тым әлсіз. Иә, мысалға жарқысын шығарып қойыңыздар LED экранға. Енді тараптар бір немесе бірнеше тараптарға қатысты қарулы шабуылды, өзге де қыр көрсетулер мен қауіп-қатерлерді барлық тараптарға қатысты қарулы шабуыл, өзге де қыр көрсету мен қауіп-қатерлер ретінде қарайды және өздерінің қарамағындағы барлық күштер мен құралдарды пайдалана отырып тиісті қарсы шаралар
қолданатын болады. Негізі жарғысының өзі бір жаңылтпаш сияқты. Аман келді Мырза. Иә. Ішкі күштерге төтеп бере алмаған құрылым сыртқы күштерге қаншалықты шыдас береді деген сұрақ. ОДКБ-ның өзінің трагедиясы бар. Иә. Бұл біріншіден жағы әр мемлекеттің шын ынтасымен құрылған үлкен ұйым емес. Ортақ құндылықтары жоқ деп айтуға болады. Қарабақ соғысы болып жатқан кезде мен 2 күн сайын Әзірбайжанға, Арменияға сұхбат беріп жаттым, сол кезде айтқам. Ешқандай жағдайда да Қазақстан мысалы үшін Арменияның жағына әскер жіберіп, Әзірбайжанға қарсы соғысқа шықпайды деген. Мен кеше соның өзіңіз де айтып кеттіңіз, Нэнси Пелоси келген күні Арменияның бүкіл саясатшылары соғысқа. Эфир алдында айтқан әңгімелер айтылмасын деп. Жоқ, өзіңіз сөзіңіздің ортаңызда айттыңыз. ОДКБ-дан шығу керек Армения бізге қолдамайды, көмек бермейді деген сияқты реніштерін айтып жатыр. Менің ойымша осы ұйымдардың өзі де қайта қаралуы тиіс. Қай тұрғыда, құндылық тұрғысынан, басқа тұрғыдан, қанша дегенмен оларға қарама-қарсы болып жүрген НАТО деген ұйым, оның белгілі бір құндылықтары бар. Философиясы бар, басқасы бар дегенде енді. Бұл жерде қиындау. Әр ойыншының ішкі мақсаты бар, ішкі ойы бар, ойыны бар, басқасы бар. Онда ұйымдардың ұзаққа бармайтыны анық. Қызықты тұжырымдама. Сіз не ойлайсыз, Амангелді Мырза? Естай Мырза, қалай ойлайсыздар? Менің ойымша ОДКБ әуел бастан жаңа Айдос Мырзаның айтып жатқаны толықтай келісуге болады. Өздігінен ынтасымен құрылған ұйым емес. Бұл негізінен тіпті бұл қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін жасалған ұйым емес. Мәскеудің өзі ықпал ететін аймақтағы аймаққа басқа бір үшінші күштердің кіріп кетпеуіне, соларға тосқауыл қоюға соған бағытталған ұйым. Енді қазір ол ұйымның былайша айтқанда әлсіздігі жан жақтан көрініп жатыр. Керек болса бір ұйымдағы сол қауіпсіздік деген ұйымдан көзінде мүше болып отырған екі мемлекеттің ортасында жанжал болып жатыр. Осы кезде қандай осының бәрі бастапқы анықталмағандықтан, иә. Амангелді Мырза, біз мысалға көп векторлы саясат ұсынамыз, оның үстіне кез келген қақтығыс жағдайында біз бірінші кезекте диалог алаңын ұсынамыз. Осылай бола тұра біздің бір әскери құрылымдарға, әскери ұйымдарға мүше болуымыз қаншалықты маңызды? Қажет жоқ шығар. Бұл әубаста негізі бұл ұйымға мүше болған кезде 90 жылдарды ескеру керек. Негізі ұйымның іргетасы 92 жылға қаланды ғой. Сол кездегі саяси ахуал, өңірдегі жағдайларды ескеру керек. Және мысалы сол тұрғыдан үміт дүниесі еді сол кезде. Бәлкім ана егер оңтүстік аймақтардан ол кезде Талибанның бет алысы сұмдық болатын 94-ке дейін алғаш бірінші кезектегі. Қазір екінші несі ғой группасы. Ол кезде сондай бол және Тәжікстанда қалыптасқан аймақ және маңайдағы көп түрлі оқиғалар кезінде бұған мүше мемлекеттердің бірқатар менің жеке көзқарасым бойынша өз қарулы күштерін аяғынан тік тұрғызғанша осындай ұйым бер айтқанда декларативті түрде біреуге атап көрсетсең де бір қызмет істеді. Енді ол жерде екінші тоқпақта болды ғой. Мына жерде Қарабақ жанып жатыр, ана жерде Молдовада Приднестровье жанып жатыр, мына жерде мынау болып жатыр. Біздің 90 жылдардың басын еске алсаңыздар, сол кезде жүрген сол Совет одағының армиясының офицерлері анау зымырандарға нелерге самолеттерге мініп Ресейге қашып кеткен кездер де болды ғой. Иә. Армия жоқ. Реформа жасаланбай қалған былайша айтқанда. Бірақ ары қарай жетілдіру мәселесінде және Айдос Мырза бір уақытында реформалар жасалмаған. Қырғызстан мен Тәжікстанның осы қақтығысына байланысты. Бұл жерде ОДКБ-ны бірден бас тарттық, әскер жібермейміз, бейбіт келісімге шақырамыз, кез келген мәселе диалог алаңында жүргізілу керек деді мемлекет басшысы. Бұл жерде мемлекет басшысы жаңағыдай ұсыныс беру керек ОДКБ-ға. Бұл жерде енді ұсыныс түскен жоқ. Екі ел өзара қазір келісімге қол қойды, келісілді, қазір жағдай тұрақталуда. Мына комитет, қауіпсіздік комитетінің басшылары бір бірімен телефон арқылы сөйлесіп Қырғызстан мен Тәжікстанның қазіргі жағдайда бүгінгі таңда жағдай тұрақталып жатыр. Енді осыдан 3-4 күн бұрын атыс тоқтатамыз деп, бірақ тоқтатқан жоқ қой. Ешқандай атыс тоқтаған жоқ. Кездесуінен кейін жүрген кездің өзінде атылып атты ғой. ОДКБ-ның уставы бойынша мүше елдер осындай қақтығыстарды бейбіт өмірмен, бейбіт жолмен шешуге тырысу керек деп жазылған. Сонда енді ұқшыны ОДКБ уақытша ұйым деп айта аламыз ба? Менің ойымша ол уақытша ұйым кезіндегі геосаяси жаңағы өзін өзі қорғау тұрғысынан, қорқыныш тұрғысынан, жаңағы бір үлкен жанжалдарды болдырмау тұрғысынан құрылған шарасыз ұйым болды.
Болдырмауга тырысуу тургусунан. Я, я, энди азыр жагдай башкача болуп жатат. Мына жерде канча талкуласак да такырыпты ийиндирип, келсин келиштирген мен көрөрмөндүн, халктын пикиринен аттап кете албайбыз. Биздин халык, астаналыктар осы биздин көп векторлуу саясатка катышты, ушундай коопсуздук шарт үйүнө катышты кандай пикирде экен? Кыскача. Тыңдап. Жалпы Кытай, Түркия және де АХШ осы мемлекеттермен достастығымызды нығайту тиімді деп ойлаймын. Мен ойым осы барлық елдермен ешқайсын бөлмей, жалпы осындай достық саясат қарым-қатынаста болу керек деп ойлаймын. Балансты түрде сондай бір саясатта жүру керек. Мен бұрын сол Айдахар мен Аюдың арасында жүрген сияқты сондай солай жүреміз енді. Абылай ханның тактикасы Қытай мен де орыстар мен де бірдей жақсы қарым-қатынаста болған және де түркі тілдес елдер мен де бірге болу керек деп деген ойдамын. Орта Азия мемлекеттерімен, түркі тілдес мемлекеттермен бір одақ құрымыз керек, үлкен одақ. Мұсылман мемлекеттермен араласуымыз керек. Барлық елмен тепе-тең экономикалық қарым-қатынасты нығайта түсу керек та. Сол көршілес мемлекеттердің бәрімен дос болу керек сияқты. Я біз енді көршілес мемлекеттердің бәрімен дос болатынымыз анық. Өйткені біріншіден біз түгел шекарамызды делимитациялаған мемлекетпіз. Түгел 90-шы жылдары толығымен қанша мемлекетпен көршіміз, соның бәрімен. Сол осы ОДКБ деген сияқтыларды жаңағы желеу етіп, әңгіме қылып, үйтіп-үйтіп мәселе шешілген. Ол да қулықпен үлкен айламен келген шара. Қазақстандық дипломатиядан қандай үлгі ала алады қазір мына текетіресте? Сұрақ. Кеше Армения мен Азербайджанның арасында кикілжің болып жатқан кезде біздің сыртқы істер министрі жақсы айтты ғой. Біздің азмаз тәжірибеміз бар, керек болатын болса оқытайық дегенде. Ол енді ол да жоқ, жақсы мүмкіндіктер бар. Меніңше осы біздің тәжірибемізді сол 90-шы жылдардың басындағы қазір әсіресе тәжік пен қырғыз ағайындар кішкене зерделесе екен деген ниет бар. Бір жеріңді бер, басқа жеріңді ал деген сияқты. Жоқ, дәл сол бәрін баланстарды жаңағы сақтай отыра. Мысалға 1884 жылы Африка мемлекеттерін өздеріңіз білесіздер. Еуропаның жаңағы дипломаттары жиналады да, сол карта бар ма бізде, шығарыңыздаршы? Сызғышпен сызғышпен. Иә, сіз сол картаны шығарсаңыздар, мысалға Еуропа мемлекеттері Берлинде 1884 жылы бас қосады. Сол кездегі мына сызыққа қарасаңыздар, кәдімгі бір шынымен де Айдос мырза өзіңіз айтқанда сызғышпен сызғандай сала салған. Бұл жерде мысалға этностардың діни тілдік мәселелері бір-біріне туыс, рулық тұрғысынан жақын мемлекеттер бөлініп кеткен, керісінше бір-біріне қас ұлттар, тайпалар бір жерге біріктіріледі де, содан бері мінекей жүздеген жылдар бойы мысалға сол жерде қан тоғыс төгіліп келе жатыр. Ал біз енді айтыламыз мысалға Орталық Азия кешегі мысалға кабинеттік шенеуніктердің бюрократиясының кесірінен айналып келген кезде. Жоқ, бізге ниеті теріс. Орталық Азияны шығарыңыздаршы. Бізге ниеті теріс сарапшылар, ғалымдар бұны әдейі ушықтырғысы келеді. Бұның барлығы қолдан жасалған шекара, Хрущев бере салған, Ленин сыза салған деген сияқты бос әңгімен айтады. Шындаса, мына жеріміз қанмен келген, термен келген, әрқайсының артында негізі бар. Кезіндегі алаш қайраткерлері Мәскеуге барып, Ленинмен айтыса отыра, жасаған үлкен дүниелер ғой. Жоқ, Айдос мырза, сіз босаңыз емес, онда анклавтар, эсклавтар қайдан шығып жатыр? Қайдан шығып жатыр? Бізде Құдайға шүкір анклав жоқ қой. Жоқ, бізде жоқ қой, Орталық Азияда бар болып тұр ғой. Енді шешілмеген мәселе ғой. Өздері шешілген екі тарап арасында өздері шешкен шекарадан шығып жатқан мәселе емес. Керісінше, біреулерге сыртынан империялық күштің келіп шешіп берген шекарасынан шығып жатқан мәселе. Ол енді ол жердегі шекаралық мәселелерді шешу үшін жалпы Орта Азия халықтарының белгілі мөлшерде қоғам боп сергіп алға қарай ұмтылғаны да дұрыс та. Қазір қанша билігі дипломаттарын салды дегенмен ана жерде бабамның зираты қалған ана деген сияқты әңгімемен ұлттық мүдде тұрғысынан міндетті түрде соған алға шығарады, этникалық сипатты алға шығарады. Ал егер мысалы ана жерде шынымен халқына дұрыс насихат жүргізіліп, халықпен түсіндіру жұмыстары жүргізілген болса, бәлкім бір ауылды беріп, бір ауылды алып, анклавтарды ақырын-ақырын жою бағытында жұмыстар жасалар ма еді, кім білсін. Осыған дейін жасалмады да, енді Тәжікстан мен Қырғызстанның мәселесі таудың аңғары ғой, таудың іші. Бұл жерде қиын. Бұл жерде Ферғананың аймағының да өзіндік тарихи және геосаяси ерекшеліктері бар. Соңғы сұрақ. Қысқа нұсқа жауап берсеңіздер, өйткені бізде 2 минуттан аз уақыт қалды. Біз көп векторлы саясат ұстанамыз, бірақ әскерді жарақтандыру тұрғысынан біз
көп векторлы саясат ұстанып отырмыз ба? Өзіңіз білесіздер, осы уақытқа дейін Ресей дәл осы нарықта саяси монополист ретінде танылып келген еді. Қазір біздің әскерлеріміз қаншалықты озық қару-жарақпен қамтамасыз етілген? Бізде жаңа Ұлыбританияның, Израильдің, ақшының қарулары бар ма? Бізде жаңағы Хаймерс дейік, мысалға тамсанып жатырмыз, байрақтар дейміз, басқасы. Осы жағынан айтсақ, қысқаша нұсқаша. Бұйылдан бастап осы біздің қарулы күштеріне жаңағыдай аталған елдердің 1 триллион ақша бөлінді. Былтырғымен салыстырған кезде 330 миллиардқа көп. 1 миллиард долларға көбірек. Иә. Сатып алынуда бұйыл. Биыл мәжіліс қорғаныс министрлігінің бюджетін өсірді, бірақ шын қауіп-қатерді ескере отырып, әлі де өсіруге дайын болуымыз керек. Және оған сыни көзбен емес, кәдімгі жанашырлықпен қарауымыз керек. Басымдықты әскери саланың заманауи бағыттарына көбірек басымдық беру керек. Украина соғысы дәлелдеді, Қарабақ соғысы дәлелдеді. Қазір соғыстың да методы өзгерді. Бұрынғы Ресейдің тарифтері қалай шашылғанын көрдік. Демек, біз ендігі болашақта болады деген мүмкіндіктерге қарай. Соғыс техникамызды да сол жаққа бағытқа бұрамыз керек. Өз басым, техника бірінші кезекте тұру керек, бірақ маман ең алдыңғы орында тұрады. Өйткені, мысалы, Украинада қақтығыстар кезінде қолданылып жатқан біраз техника, сіз бен біздің көзқарасымыз бойынша әлі ескі. Олар Киевке шабуылда С-125-пен ракеталарды құлатты. Қазір бухтармен құлатып жатыр. МиГ-29, Су-25-терді пайдаланып жүр. Маманы мықты. Сондықтан бірінші кезекте соңғы кезде жиі айтатын болып жүрдім, адамға көңіл бөлу керек. Сарбазға, офицерге ақша салу керек. Адамға капитал. Бірақ біздің сарбаздар, офицерлер енді бұл жағынан, бұл тұрғысынан қаншалықты қамтылып жатқан және қандай жағдай болып жатқан күн сайын көріп жатырмыз, көріп отырмыз. Сондықтан да дамуды және шұғыл жедел өзгерістерді қажет етеді біздің әскери құрылымдар, әскери сала. Қымбат спикерлер, жаңа біз 1 триллион деп Айдос мырза айтып отырмыз ғой, дабыр айтып үлкен қылып, бірақ сол 1 триллиондық Украинаның 10 күнде жұмсай салғанын мысалы көріп отырмыз. Сондықтан бұл 1 триллион ақша қаншалықты көп деп те, соғыс жағдайында ғой, соғыс жағдайында. Соғыстан сақтасын, бірақ қаруың, бес қаруың қашанда дайын болуы керек. Мен мақал шығарып едім. Жаңа айбалтаны ауыстырып, андай жағдай болып жатқанда байрақтарын қалықтап жүрсін деп. Онда мен де бір мақал айтайын. Мынау әлемдік алпауыттардың геосаяси ойынында біз ойыншыққа айналмауымыз керек. Ойыншылардың бірі болуымыз тиіс. Ашық алаңның сұрақтарын қойған Ерғанат Көп жасар. Көп жасайық. Сау болыңыздар.